Ардақтағайын, біз хабарымызды жалғастырамыз. Дәл қазір біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Таныстырып өтейін. Талдықорған қаласының тұрғындары Сайдахмет Айбек, Сайдахмет Мөлдір өздерінің балалары Тұрғанбек Аярыс және Тұрғанбек Бекбарыспен бірге бүгін бізге қонаққа келіп отыр. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, өте тамаша деп айтуға болады. Бүгін отбасыларыңызбен келіп отыр екенсіздер. Күнделікті нешеде тұрасыздар? Күнделікті жасыратыны жоқ, енді баланың сабағы ерте болғандықтан да біз 5:30-6-ға таман тұрамыз күнделікті. Яғни бүгін сіздердің ұйқыларыңыз ұрлаған жоқпыз, Жоқ, әрине. Тамаша. Ең бірінші елең еткізетін Бекбарыс және Аярыс деген есімдер екен. Расында көп кездесе бермейтін аттар, Оны атасы мен әжесінің өздері таңдап қойған аттары. Өйткені Аярыс дегеніміз бұл айдай әлемге аты жайылған арыстай азамат болсын деп қойған, ырымдап қойған аты болатын. Одан кейін Бекбарыс жаңағы енді байқап отырсаңыздар, менің енді аты жөнім Айбек болғаннан кейін, атым Айбек болғаннан кейін айын Аярысқа бердік, бегін Бекбарысқа бердік та, соны Барыс сияқты кәдімгідей үлкен бір қазақтың палуаны болсын деген сияқтарымен қойғанбыз енді. Балаларыңыздың біреу 7-де, біреу 3-те, білуімше. Арыстар мен барыстардың бүгінге дейін жеткен жетістіктері де бір шама екен, Бір шама. Айтып өтейікші? Енді алғашқы нелері Аярыстың енді өзі Назарбаев зияткерлік мектебінде 2-ші сыныпта оқиды. Енді оған қатысқан нелерін айтатын болсақ, биылғы өзі осы бір айдың ішінде көптеген жарыстарға қатынасты. Сөзіңіз аузыңызда, осы жерде бізде мақтау қағаздарының суреттері бар екен, қазір экранға беріп жіберсек, өзіңізден сұрап көрейік. Аярыс қазір Назарбаев зияткерлік мектебінде оқиды, 2-ші сыныпта оқиды. Мінекей Бекбарыстың мақтау қағазы. Таныстырып өтсеңіз әрқайсысын. Халықаралық алашыстар өнер сайысына қатысып, Астанада өтілген көркем сөз номинациясы бойынша Тұрғанбек Бекбарыста, Тұрғанбек Аярыста қатынасты. Сондықтан екеуі де бас жүлдеге ие болды осы жерде. Енді бұйырса Астанаға жолдама алып отырмыз халықаралық жарысқа. Қандай тамаша. Бұл жуырда ғана қорытындыланған жарыс, Жуырда ғана қорытындыланды. Кеше алдың күні келді. Қорытындысы. Одан кейін мынау Білген деген ұлттық авторлық методика және бақылау орталығы. Осы жерде біздің Бекбарыс қатынасы бұл жерде бас жүлде алды. Мынау Аярыстың дипломы, халықаралық Абай Мұқағали байқауына оқуларына қатысқан. Мынау яғни Ұстаз Тілек Республикалық ғылыми-әдістемелік орталығын ұйымдастырған Мұқағали оқуларынан алғаны. Мынау да сол Аярыстың жаңағы Астанаға жолдама алып отқан, халықаралық жарысқа жолдама алып отқан ең басты жүлдесі деп айтуға болады. Тамаша. Өздері жаңадан мектепке барып, жаңадан әріп танып жатса да біршама жетістіктерге жеткен екен. Енді осы тұста көрермен білер, білмес айтып өткенді жөн көріп отырмын. Айбек ағай, ауылдан аузымыздан сүтіміз ағып келгенде бізді журналистикаға алғаш баулыған ұстазымыз болатын. Енді Айбек аға, өзіңіз шығармашылыққа жақынсыз, балаларыңыздың осындай әдеби сайыстарға, жалпы интеллектуалдық жарыстарға қатысуы өздерінің қолқасы ма, әлде өзіңіздің ізіңізде жалғасын деген ниет пе? Енді шын айтқан кезде бұлардың өздерінің қолқасы болып тұр. Өйткені өздерінің осындай жарыстарға, осындай өлең оқуға деген құштарлықтарын көргеннен кейін өзім қатыстыруға бел буып, сондай жарыстарды тауып өзім қатыстырып жатырмын. Яғни оған менің ешқандай қатысым жоқ, тек қана жаңағы байқауларын қай жерде көрсетқанын білем. Қатыстыруға атсалсам, өлеңдерін өздері жаттайды. Бағыт-бағдар беріп отырамын. Өлең деп қалдыңыз, енді Аярыстың, Бекбарыстың өзінен сұрайық, қандай өлең біледі екен? Өзінен сұрап көрейік. Қандай тартуы бар екен? Қандай тартуы бар екен. Аярыстың енді қандай тартуың бар бүгін? Қандай өлең жаттап келдің? Отан туралы. Кімнің өлеңі? Мұқағали Мақатаев. Тамаша, махаббат. Айтып бері ғой. Мен оның түнін сем, күнін сем, ағын дөзден асқа тау гүлін сем, мен оның қасиетті тілін сем, мен оның құдіретті үнін сем. Бажандығын семін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған, жаным менің денемді жарып шықты, бұстылғай буының шырылдаған. Отан, отан, бәрінен де биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Отанды сүймеуінде күйік екен, отанды сүйуінде күйік екен.
Бәрекелді. Кіп кішкентай жүректен қазірдің өзінде отанның орын алу үлкен қуаныш, е? Шын мәнісінде Бекбарыс? Бекбарыс 3 жаста, е? 3 жаста, е. Мұқағали Мақатай ең бірінші бақытым халқым менің туған бел мойым алтын кенің ол болса мен барым қол болмай қымбат алтыннан аққым мен ал екінші бақытым тіліммен тасықты тілімен тілімде кейкеде дүниеден түні өлсем де қасиетті тілінен түні өлмедім. Бәрекелді. Ары қарай ағасы Екеуі солай жоспарланған. Бақытым ба, үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан деген, от сөнген жауғанда жанбасын ба, ойланбай келдағы отау менен. Үш бірдей бақытым бар алақанына, мені мұндай бақытты жаратама. Үш күннен төгеді аспанымнан, Атырау, Ақай, Алатауға. Бәрекелді. Тамаша, расында енді Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерінен шашу шашып жатыр, бүлдіршіндер. Ақиық атамыз кезінде мен 21 ғасырдың құрдасымын, мүмкін одан арғысының да дегеннің нақты бір дәлелі осы болса керек. Сөздеріңіз ауыздарыңызда қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Құлақ түрейік, рұқсат болса. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Таң жарық бағдарламасы. Таң жарық бағдарламасының бүгінгі жұма күнгі тізгін ұстаушы Айзада қызым, сіздер арқылы бүткіл жетісу қазақса есім мұсылман қазақтарына бүгінгі жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын, дендеріңіз сау бол. Мынау мемлекетіміздің қазіргі жасыл аймаққа шығуыменен бәрілеріңізде қуаныштымын айналайын. Осында жарқын ақпейілді кездесулер болып өріне тілектеспін. Енді бүгінгі күн сауалы мынау ажын деген деп кімді атаймыз деген сұрақ қойып отырсыздар. Бұлар мынау келешектегі жас ұрпақты тәрбиелеу жөнінде көп мағынасы бар. Өйткені жастар мынау тұрмыс құрып, үйленіп, жолдас болып, алғашқы атаны атанып, ата енесін сыйлап, қадірлеп, елді қадірлеп дәстүрлеуінде үлкен маңызы бар нәрсе. Өйткені себебі ағайындылар, мысал үшін ағайынды екі жігіттер үйленеді, біреу ерте үйленеді, біреу кеш үйленеді, екеуінің жолдастары да екі рудан келгендіктен бұлар біріне-бірі тату болып, дастарханы мол болып өсу үшін бұларды абысын ажын деп атаған. Абысын ажын дегеніміз сол бір үйдің несін, рудың ұрпағы несін беделін асырып, дастарханын арттырып, ағайын туғанға беделді болу жағдайларында тату болу үшін ел бірлігі, жас өскіндердің береке бірліктерін арттыру үшін айтылатын сөз. Қазір қасиет екеуіне айтылған. Бірін үлкен абысын дейді, үшін ажын дейді. Тамаша, толыққанды жауабыңызға алғыс айтамыз. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Хабардың соңында дұрыс әрі нақты жауапты айтамыз. Бізбен бірге болыңыз. Ал біз сұхбатымызды жалғастырамыз. Өздеріңізбен жақын танысып өтсек, енді мен ағайымды танимын, ұстазымды. Енді көптеген ғалымдар айтып жатады ғой, ананың 70% болған, енді әкелеріміз ренжіп қалмасын, ғалымдардың болжамы бойынша баланың 70% осы анаға тартады екен. Сондықтан сұрап жатқаным ғой, өзіңіз туралы айтып беріңізші. Мен негізі Жамбыл облысы Меркі ауданының тумасымын. Қазақ ұлттық университетінің филология мамандығы бойынша бітіргенмін. Бәсе. Сондықтан да әкелері журналист, мамалары филолог болғандықтан да тілге жақын шығар деп ойлаймыз. Бірақ біздің баламыз физика-математикалық бағыттағы мектепте оқитындықтан бұны көбінесе математикалық жарыстарға көбірек қатыстыратынбыз. Себебі соған қабілеті бар деп ойлайтынбыз. Жақында осы Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арналған сынып сағатын өткізді. Қазір онлайн оқиды. Соған қарамастан да барлық сабақтары, сынып сағаттары, кураторлық сағаттары өтеді. Өзінің кураторы сол Мұқағали Мақатаевтың өлеңін сынып сағатында айтасың, дайындал деді.
соған онлайн болса да өте қатты дайындалды. Тіпті сынып сағаты біткеннен кейін менің сыныптастарым Мұқағалидың ең үздік 9 өлеңін айтты. Мен барлығын жаттап алуым керекпін деп сол 9-ын жаттады. Сондай ынтамен дайындалып жатқанын көргеннен кейін құр қалмасын деп әр айтқан өлеңін әрбір конкурсқа жіберіп отырдық. Шамамен 10 конкурсқа қатысты, соның 5-еуінен бас жүлде алды. Сондықтан да біріншіден сол ұстаздарына, мектептегі ұстаздарына, кураторына үлкен алғыс білдіреміз. Себебі баламыздың осындай өлең оқуға қабілеті бар екендігін ұстазы бірінші байқап, сол кісінің арқасында осындай конкурстарға қатыстық. Тамаша, енді Аярыстың, Бекбарыстың өздерінен сұрап көрейікші. Айтып жатсыздар, шығармашылыққа жақын, математикадан да кендемес деп, иә? Өскенде кім болғың келеді? Мен өскенде ғалым болғым келеді. Ой, тамаша, арманыңа жете қой алтыным. Бекбарыс ойланып жүр ме екен? Бұл туралы? Мен Иә. өскенде Мамандық көп басын қатып жүр ма? Қайсын таңдарын білмей, жан жақты болған қиын ғой негізінде, иә? Тамаша. Енді Жүсіпбек Аймауытов атамыздың жақсы бір сөзі бар ғой, баланы бұзуға да, түзеуге де бір шарт бар дейді, жас күнде көрген өнеге. Өздеріңіз жалпы ұрпақ тәрбиесінде неге мән бересіздер? Ұрпақ тәрбиесінде біз әрине бірінші салауаттылықтары, сонымен қатар жаңағы оқу озаттары болса деген, сосын ең біріншіден адамға керегі енді тәрбие ғой. Тәрбиеде имандылық негіз болады. Сол имандылықтары түзу болсын, осындай адамгершілігі мол бір адамдар болса екен, сондай бір азаматтар болса екен, осы еліне, жұртына бір қызмет ететін азаматтар болса екен деп, әлден сол жаңағы араластырып жатқан жайымызда сондықтан деп ойлаймын өзімде. Сол кішкене ел жұртына қызмет ететін елдің ұлдары болса екен, біздің ғана ұлымыз емес. Жалпы атаның баласы болма, адамның баласы бол дейді ғой. Сондықтан сол адамның баласы болса екен, осы халқына, жұртына қызмет етсе екен деген ойымыз бар енді. Енді ата деген сөзден шығады, көпшілікте мынадай бір пікір бар ғой. Ата әжесінің баласының тілі ерте шығады, иә? Көсемдетіп, шешендетіп бастайды дейді. Мына жерде ата әжесінің баласы бар ма? Әрине бар. Атаң әжемнің. Мінекей бәсе сұрауым бекер емес екен ғой, иә? Бізде Аярыс дүниеге келгеннен кейін 2 жылдан кейін мен жұмысқа шығуыма тура келді. Сондықтан Аярыс осы нишқа түскенге дейін ата әжесінің қолында өсті. Біздің оның алғашқы тәрбиесіне дымда қатысым жоқ деп айтсақ та болады. Әжесінің тәрбиесінде болды. Тіпті Назарбаев мектебіне алғаш рет емтиханға келгенде бұл балаға тіпті оңай болды, себебі мыңдықтарды ойша қосып келді. Себебі әжесі, яғни мамамыз 40 жыл бастауыш мектепте мұғалім болған кісі. Сондықтан өзінің методикасы бар, ол кісінің жалпы балаларды оқытуға арналған. Соны өзінің алғашқы тұңғыш немересіне әбден пайдаланды. Сондықтан 3 жасында оқи алатын, ал 5 жасында мектепке келген кезінде мыңдықтарды ойша қосып келген болатын. Тамаша, ата әженің тәрбиесін көрген адамдар бақытты, иә? Шын мәнісінде. Бүгін біздің студиямызға келіп қалған екенсіздер. Енді тәтті тілек сұраймыз, Таңжарық көрерменіне айтар. Балапандарымыз айтсын, енді ең бірінші отағасы өзіңіз айтыңыз. Ең біріншінде қазақ еліне тілейтініміз әрине біріншіден осы бір ауыр індеттен құтылып жатырмыз ғой. Сол індеттен толығымен айығып құтылып кетейік. Елімізде әрқашан бейбітшілік болсын, амандық болсын, барша жанұяға бақ пен береке тілейміз. Мен айтқаныңыз келсін. Аспанымыз ашық болсын. Тағы да бір өлеңіміз бар еді. Айта ғой, иә. Дүниенің ағында қасында, мұқайтпесін қабылда баласында. Қасымен саман жоқ таласуға, еліміздің апасын ба. Тілек айта ғой. Барша қазақ жұртына тілек айта ғой. Жалғап айта ғой, ода тұрған ештеңе жоқ, иә? Айтқысы келіп екеуі де сондай бір қосылып тұр ғой, бетін қақпай айта ғой. Жемен көктің желпініп арасында, желгесін, тісесін қарасуға, құйын қуған қамбақты аласы, ей өміріміздің апасын ба. Мен отырмын теңіздің жағасында, белесімде жоғалған аласында, мен тастап толқынды ағасын ба, толқынданып өмірім барасын ба.
Тамаша. Самсығаудының құйында, басында өмірім құяндаған. Сыйма немі, сыйындаған мен сен боямаған. Тамаша, бәрекелді. Енді өмірдің ұрымталып сәттері де, бақытты сәттері де қатар жүретіні ақ пен қарасы белгілі ғой. Дегенмен бүлдіршіндерімізге тек қана ақ жол тілейміз. Енді алдағы қатысып жатқан жарыстарына сәттілік тілейміз. Қадамдар оңынан болсын, е. Сіздерге көп-көп алғыс айтамыз. Бүгін біздің студиямызға келіп, керемет сұхбат бергендеріңізге, бізді тамашалап отырған ата-аналар да сондай бір қанаттанып қалған шығар. Расында ұлт тәрбиесі, ол ұлттың болашағы дейміз ғой. Әр отбасы өздеріңіз секілді бала тәрбиесіне осы мемлекеттің болашағы ретінде қараса деген ойымыз бар. Себебі мінекей біздің студиямызда болашақ қайраткер, болашақ ғалым отырған шығар, е? Көп-көп рахмет сіздерге, күндеріңіз сәтті өтсін. Сіздерге де сәттілік тілейміз. Ардақта ағайын, дәл қазір синоптик мамандардың болжамына кезек береміз. Ауа райы айдарын бірге тыңдайық.